Жыл басынан бері жамбылдық полиция қызметкерлері 160-тан астам есірткі қылмысының бетін ашты. Аймақта заңсыз айналымнан 400 мың келден астам түрлі есірткі заты тәркіленді. Бүгінде Жамбыл облысы есірткі бизнесіне қарсы күрес департаментінің қызметкерлері есірткінің 168 қылмысын анықтады. Нақтырақ айтқанда, есірткінің заңсыз сатудың 40, заңсыз сақтаудың 19, есірткі насихаттау немесе заңсыз жарнамалаудың 3 фактісі. Сондай-ақ есірткі контрабандасының 2 және притондарды ұйымдастырудың және ұстаудың 1 фактісі тіркелді. Жалпы салмағы 400 мың келіні құрайтын түрлі есірткі заттарының ішінде 17 келіден астам гашиш, 1 келіден астам героин және 1 келге жуық синтетикалық есірткі анықталды. Өткендегі жылмен салыстырғанда бізде бүгінгі күнге 168 қылмыс тіркелген. Оның ішіндегі жаңағы сату дерегі бізде былтырғы жылмен бірдей, және де аса ауыр санаттағы қылмыста бірдей. Біз жерде жаңағы біздің 296 бірінші жаңағы теріс қылмыстары дейміз, солар былтырғы жылға қарағанда азайған. Өйткені жаңағы алдын ала іс-шаралары, профилактикалары жүргізілген болатын. Айта кетсек, полиция қызметкерлерінің арнайы операциясы кезінде есірткі сатқан 3 азамат ұсталған болатын. Нәтижесінде анықталған азаматтардың тұрғылықты жерінде және Мерседес автокөлігінде жалпы салмағы 3 келден асатын кептілген марихуана мен 1 келге жуық синтетикалық есірткі табылып тәркіленді. Ұсталған 20, 21 және 22 жастағы облыс орталығының тұрғындары кінәсін мойындап, Тараз қалалық полициясының уақытша ұстау изоляторына қамалды. Енді аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 277, 302 баптары бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Олдана Жубай, Бекзатхан Анаспек, 77.